Және де сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Ерлан. Біз крипер жасадық. Міне, осы криперді жарамыз қазір. Бұның ішінде ТНТ бар, байқаңыздар. Мен Ержанұлы Ерланмын. Иә, 530. Мынау қиын жасау, қиынырақ. Мынау Майнкрафт Pocket Edition'де жасадым. Иә, ТНТ-ден мынаның бәрін жасаған. Мынау немен, жасылдарын алып тастадым мен, осылар болды. Біз қазір жарамыз, достар, ТНТ-мен жарамыз. Ну, жүріп кет. Жоқ, мынау дұрыс. Мына жерде жоқ, ТНТ жарылады. Жоқ, және, достар, мынауымыз жарылды. Oh my God, oh my God, oh my God! Қандай дәу, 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 дәу! Иә, достар, қандай десеңші! Ну, қиын. Мәссаған, қандай үлкен атылыс, қандай үлкен! Папа, папа, міне, қандай үлкен атылыс, атылыс! Мәссаған! Міне, достар, қандай күшті дейсіздер ғой. Мынау менің үйіме дейін жарылып қой. Мынау лавада кетіпті ғой. Мынаған дейін кеткен ба, не? Мәссаған, мәссаған, достар! Міне, мен мына крипердікін көшіргенмін енді, крипердікін. Иә, қазір, міне. Міне, сіздермен бірге болған мен, Ерлан. Қош, сау болыңыздар! Мен видеомды әлі жіберемін.